Болды ма? Сәлем достар, бүгін сіздерге 6 айлық балаға қалай массаж жасалу керек, соны көрсетемін. Мұқият қарап отырыңыздар и лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыз каналға. 6 айлық бала общий массаж жасалады барлық балаға, бірақ мысалы 6 айында отырып еңбектеуіне көбірек көңіл бөлесін. Ойыншық па бірдеңе әкеп қою керек екен, Бірінші қыздырып аламыз. Келелеп жақынан түсіре бер енді. Отырып ал да бірақ. Отырып ал. Аяқты түсіре бер. Қыздырып аламыз. Қыздырып болғаннан кейін табаннан бастаймыз. Табаннан бастаймыз. Мына беттен көрсет табанда. Міне достар, осылай табаннан бастаймыз массажды. Табанда көптеген нүктелер бар, балаға пайдалы. 7 деген санды қоссаңыздар болады арасында, 8, 6 деген. Кішкене бетін ғана сипаламай, кішкене басын қырап уқылау керек та. Егер бетін уқалайтын болсаң, сипалап, балаға щекотно болады. Қыдығы келеді да. Табанын уқалап болғаннан кейін саусақтардың арасын. Сізде де үйрен ойым. Жандарын. Табан кеткеннен кейін саусақтардың үстін. Саусақтардың үстін. Айналдырып та, осылай айналдырып. Кішкене батырын қырап. Егер бала аяғының ұшымен жүретін болса, мына жеріне көбірек жасайсыңдар. Бала аяғының ұшымен жүретін болса. Мына жақтағы ақыл сіңіріне. Мына жерге. Сондай ұшымен жүретін балдар бар да. Потом осылай. Ешқандай қиындығы жоқ, адам істеген адам істейді. Атам қолды қоямыз ғой бет міне. Қолды алмаймыз стаканға. Айналдырып, осылай жасайсыңдар. Сосын мына жермен тек. Мына жерлері батуы мүмкін, тек мына жермен. Өзің фантазияң қоса бересің ғой. Бұлай да оқаласаң болады. Сырт көзге қатты оқалап атқан сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ легкий, қатты уқалап атқан жоқ, нормальный орташа да. Балаға ешқандай ауырсыны болып атқан жоқ. Да? Ауырса жылайдым ғой десей. Балада гипотонус болса, өстіп мұжғылап жасайсыңдар. Денесі бос болса да егер. Денені қатайтасын осылай. Бұлшық етті. Раз, два, три. Тек массаж емес, осындай ЛФК гимнастикасын қосамыз. Раз, два, три. Бір, екі, үш. Кішкене алыстан отырып түсе бер. Раз, два, три. Кинодағында түсе өршім. Саламат. Негізі кушеткінің үстіне жасаса болады. Мен өзім үйлеріне барып жасаймын массаж, содан кейін жерге ыңғайлы маған. Жерге жасап үйреніп қалғам. Өздері офиске баратын болса, кушеткіде жасайды. Одан кейін екінші аяғына өтеміз. Тоже жаңағындай қайталаймыз. Табандарын жақсылап уқалап. 7, 8, 6 деген сандарды қосасыз. Саусақтың араларын. Балада температура, әлсіздік, слабыс болса, жалпы ауырып отқан кезде массаж жасалмайды. Бала ауырып отқан кезде ол массаж көтере алмай қалуы мүмкін да, одан сайын температура көтеріліп, судорога беріп кетуі мүмкін. Прививка алған кезде массаж жасалмайды. Массаж кезде үшін прививка алуға болмайды балаға. Массаж біткеннен кейін алу керек.
Сондай фишкаларды біліп жүріңіздер. Жыламаймыз. Барлық балаға общий массаж жасалады, бірақ жаңағы айтқандай әр айдың өз приемдары бар қосатын. Жасап болғаннан кейін, 2 аяғын жасап болғаннан кейін осылай ЛФК-сын жасайсыңдар. Баланың аяғы спокойно өстіп айналып тұру керек. Дисплазия емес, баланың аяғы спокойно осылай міне. Қара, ешқандай не, нормальный ашылады, нормальный айналып тұр. Ешқандай дисплазия жоқ деген белгі да бұл. Кейбір балдар бүйтіп ашсаң неприятный болады уже. Мына жерде тұрып қалады да, қатып. Уже дисплазияның белгісі бар. Ондай жағдайда ортопед маманына қарату керек. 1, 2, 3. Мына гимнастиканың беліне жақсы көмегі бар. Белі қатаяды да тез. 1, 2, 3. 1, 2. 6 айына дейін до конца апармайсыңдар да, 6 айға дейін. Мына жерде ортаға дейін істесе болады. Ал уже 6 айынан бастап до конца апара берсе болады былай. Потом қолына өтеміз. Қолын жақындап түсіре бер. Қыздырып аламыз. Май жағып. Қызыл маймен жасасаңдар болады. Сосын baby oil деген бір масло бар. Турецкий ма, білмеймін. Сол майы да жақсы аллергия бермейді. Қызыл май. Пока что мен үйде сұйық маймен істеп жатырмын енді. Негізі қызыл май жақсы. Салқындалады қызыл май болса да. Алақандарын. Көрініп отыр ма? Жақындап түсір. Саусақтарын тоже. Кейбір балдар жылауы мүмкін. Егер бала жылап отқан кезде, бұл алсын сүре бір. Бала жылап отқан кезде кішкене көндіріп алған дұрыс. Успокоить етіп. Екінші қолына өтеміз. Мынаны ұстап ал етіп. Ертең үйде боласыздар ма? Жоқ. Келе бересіздер ма? Хорошо. Екінші қолына өтеміз, потом. Кейбір балдардан тікен шығуы мүмкін. Оны да мұқият бақылайсыз. Достар, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз. Осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіз, біліп жүрсін. Негізі памперсін шешіп тастаған дұрыс, негізі да. Мен пока видеоға болған екен, болмайды да көрсетуге. Жамбастарын. Май жағамыз. Памперсін шешіп тастайсыз, негізі өзіңіз балаңызға істейтін кезде. Потом міне қыздырамыз. Қыздырып аламыз сені, жақсылап. Жамбасынан бастап жасайсыз. Жақынан көрсете бер. Мына памперсін алып тастайсыз ғой, мінелерден бастап жасайсыз. Екі жамбастан. Құйымшақты жасайсыз. Потом міне. Мына омыртқаға теспейсіз. Мына омыртқаға теспейсіз. Омыртқаны басуға болмайды. Соның мына екі жандарын жасайсыңдар. Айналдырып. Әшейін бүйтіп сипамайды. Беліне көбірек мән бересіңдер. Уже 6 айлық болса, беліне көбірек мән бересіңдер. Неге себебі уже 6-7 айында отырып бастау керек, жайлап бала қалып жағдайда. Біреулер 7 айына өтіп отырады, әркім әртүрлі да. Сонда да 6 айында беліне көбірек мән береміз. Бірақ омыртқаға теспейсіз, есіңізде болсын.
Дәл осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіз, біліп жүрсін. Жаңа айттым ғой, температура кезде массаж болмайды, прививка кезде массаж болмайды тоже. Бала ауырып, әлсізден бұл алсын түсіріп кішкене. Кішкене бала әлсізденіп, не қылып тұрса да болмайды. Массаж. Бұда тікен жоқ, кейбір балаларда тікен болады. Мына қолдарын уқалап көресіңдер, мына жерлерін, міне. Сосын мына жерлерін, арқаларын, бытыз жасалатын жерлер бар, осы жерлерден көп шығады. Сосын жамбастарын уқалап көресіңдер. Тікен шығады да кейбіреулерден. Астаннан 40-на дейін, 2 айында, 3 айында деген сияқты. Маймен уқалап көрсеңдер, шығады кейбіреулерден. Оны памперспен алып тастайсыңдар. Осындай Хаггистің памперсмен жақсы алынады. Сол сұрақтарыңыз болса, комментарийға қойып отырыңыздар. Мен барлық сұрақтарыңызды оқып, жауап берем. Қандай тақырыпта видео түсірейін бәрін айтып, комментарийға жазып отырыңыздар, мен бәрін оқып, сіздерге түсіріп отыратын боламын. Белін жасап боламыз, потом қайтып аяғын өтеміз. Қайтадан аяғына өтеміз. Жақындап түсіре көр. Саламат. Көрдің, қолды қойдың ғой, айналдырасын бітеп. Айналдырып, мына жаққа дейін барасын. Жамбасынан бастайсың ғой, жамбасынан. Түсінікті болып жатыр ма? Комментарийға жазып отырыңыздар, түсінікті, я, или дұрыс түсінбей жатыр деген сияқты. Жандарын жақсылап жасайсыңдар. Сосын бала аяғын ұшымен жүретін болса, ұшын басатын болса, осы жерлерінде не қыласың. Осы ақел сіңін. Осы ақел сіңін. Осы жерді көбірек оқылайсыңдар. Аяғын ұшымен басатын болса да. Жаңа айттым, бала денесі бос болса, уже мыжғылау кетеді. Денесі бос болса егер. Сіздерге андай тез көрініп атқан шығар. Мен қолым үйреніп қалғанда просто. Сіздер бүйтіп асықпай жасайсыздар ғой басында. Мен қолым үйреніп қалған тез кете береді. Екінші аяғын өтеміз. Мына жағына отырып көрсет. Қалай жасап атқанымды көрсін. Өздеріңіздің фантазияларыңызды қосасыз жалпы. Мен өзім естіп жасаймын. Жақсы нәтиже көрсетіп отырмын осындай массажбен. Қазір тағы приемдарын көрсетемін. 6 айлық балаға қандай прием жасау керектігін. Мұқият видеоның соңына дейін қарап отырыңыздар. Мұнан айналдырғанда ойлап айналдырасыздар. Қара, әдемі айналып жатыр. Раз, два, три. Элфка уже. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Раз, два, три. Көрін отыр ма? Бір, екі. Раз, два, три. Раз, два, три. Міне қара, мына уже беліне элфка болады. Біткен кезде міне белін қимылдайды. Екі бел. Потом жасап болғаннан кейін, міне, мынандай кетеді. Ұстаймыз осылай, міне дәл осылай ұстаймыз. Бір, кішкене алыстан түсіре бер. Екі, үш. Көрдіңіздер ғой да? Беліне де. Қатты нагрузка істемейсіздер, міне бір, жартылай. Екі, үш. Қатты көтермейсіздер, мынаны жай көтересіздер. Бір, екі, опа, раз,
мына жауырынына. Раз, два, опа, опа. Көрдіңіздер ғой да? 1, 2, 3, опа, 1, 2, 3. Егер бала аунамай жүрсе, мысалы 4 айында аунау керек, 3-4 айында аунап бастау керек та. Бала аунамаса, мынандай әдіс жасайсыңдар. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Сол кезде тез аунап кетеді. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Көрдің ғой, Так. Енді баланы бір еңбектетудің бір әдісін көрсетіп жіберейін. Осындай простынаны бүктейміз. Простына немесе ванновый сүлгі. Сосын бүйтіп көтереміз. Міне. Кішкене алыстан көрсете бер. Міне. Уже бұл еңбектетуге әрекет жасайсыз. 1, 2. Әрекет жасатамыз өстіп. Бала әлі еңбектеуді білмейді ғой, сіз көмектесіп үйретуіңіз керек осылай. 1, 2. Яқтан шақырыңыз сіз. Бір мамасына өйтіп біреуге шақырып тұр дейсің осылай. Яқтан, міне, тай деп бұңыз. Жүргізіп отқандай. Давай, работаем. Саламат алсын түсір. Міне. Мамасы шақырыңыз сіз. Еңбектетеміз. Кеттік. Осылай еңбектетесіздер. Тез еңбектеп кетеді. Егер балаңыз 7 ай, 8 ай, бірақ әлі еңбектемей жүрсе, осы әдісті қолданыңыз. Жақсы не алады. Потом отырмай жүрсе, уже 7 ай болды. Отыруға әрекет жоқ болса, міне мына әдісті LFK. 1, 2, 3. Тізесінен ұстаймыз міне. Бір қолыңызбен тізесінен ұстайсыз, екінші қолыңызбен кеудесінен ұстайсыз. 1, 2, 3. LFK бұл уже. Тек массаж ғана емес, LFK гимнастикасын жасайсыңдар да. Жақсы көмегі бар. 1, 2, 3. Сөйтіп жасайсыңдар, ешқандай қиындығы жоқ. Опа! Раз, 2, 3. Ал, ем болсын. Достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз, және осы видеоны достарыңызбен бөлісіңіз. Комментарийға өз сұрақтарыңызды қойыңыздар. Қандай видео түсірейін келесі тақырып.